Balalar, сәлематсыңдар ма? Мен сендерге алтын айдар деген ертек айтып берейін. Тыңдай қойыңдар. Ертеде бір хан болған екен. Оның екі әйелі болыпты. Олар бала таппапты. Сол уақытта бұл хан сапарға шығуға ойланып, әйелдерін айтыпты. Мен келгенше не бітірмек ойларың бар депті. Сонда үлкен әйелі, мен сен келгенше алтыннан әдемілеп үй салдырамын депті. Кіші әйелі, мен алтын айдарлы бір ұл, бір қыз табамын депті. Ол баланың аты алтын айдар болады депті. Сонан соң бұл хан сапар шегіпті. Хан 2-3 жыл жүріп қайтып келіпті. Сонда мұндағы үлкен әйелі үй салдырып қойыпты. Кіші әйелі алтын айдарлы бір ұл, бір қыз тауыпты. Бірақ оны бәйбішесі күндеп, бір сиқыршы қатынға айтып, балаларын ұрлап алып, құдыққа тастапты. Сен күшік таптың депті. Хан келіп, күшікті көріп, тоқалын қуып жіберіпті. Сонда бір құс келіп, оларды аяғымен көтеріп алып кетіпті де, қаланың шетіндегі бір кемпірге келіп беріпті. Ол кемпірдің ұлы да, қызы да жоқ екен. Сонда екі бала 3-4 жыл жүріпті. Әлгі асыраған кемпір де өліпті. Сонан соң бала қолына мылтық алып, құлан-бұлан аулап, етін тамақ қылыпты. Терісін жуып, бір таудың шұңқырына әкеліп, соны үй қылып, сонда тұрыпты. Ол баланың тірі екенін біліп, ханның бәйбішесі алтын айдарлы баланы өлтіріп кел деп, баяғы сиқыршы кемпірді жіберіпті. Сиқыршы кемпір баланы іздеп келсе, бала аңға шығып кетіпті. Қарындасы үйде отыр екен, оған айтыпты. Ағаңа айт, мына жақта Келмес хан дегеннің бір биесі бар. Күнде құлындайды, құлындары арғымақ, тұлпар болады. Дейді де кетіп қалады. Кемпір қастықпен баланы өлтірмек болады. Бұл жолға барған кісі адасып кетіп, өлетін әдет екен. Кешке ағасы келеді. Сонда қарындасы бәрін айтып беріпті. Сонан соң ағасы құлынды іздеп сапар шығып кетіпті. Жолда келе жатқанда бір дарияға кездесіпті. Ол дариядан қайықпен қайырлап әрең өтеді екен. Алтын айдар дарияны кешіп келе жатса, бір перінің қызы дарияны толқын қылып кемені аударуға келе жатыр екен. Ол аудара бергенде алтын айдарлы бала қолынан ұстап алып, қолындағы сақинасын, білезігін тартып алып кете беріпті. Содан Келмес ханға келіпті. Келмес ханның биесі құлындап жатыр екен. Келмес ханға, «Ей, тақсыр, рұқсат болса, құлыныңызды алайын» депті. Сонда хан, «Бұйырса аларсыз» депті. Құлынды бір перінің қызы жыл сайын бермей алып кете беріпті. Сол уақытта бала мұны күзетіп тұра беріпті. Перінің қызы бұлт болып келіп, алып бара жатқанда, алтын айдар қылышын салып қалыпты. Сонан соң ханға келіп, құлынды көрсетіпті. Хан бұған бата беріпті. Алтын айдар қарындасына келіп, құлынды, сақинаны беріпті де, және аңға кетіпті. Сиқыршы кемпір тағы келіп, құлын мен сақинаны көріп, қарындасына айтыпты. Мені, мен сендерге жақсылық ойлаймын. Ағаң саған сақина алып келді. Енді тағы бір жаққа жіберемін.
Онан барып, алтын сандық алып келеді. Депті де тайып отырыпты. Ағасы келген соң қарындасы, тағы бір жақсы сандық бар екен, соны алып бер депті. Сонан соң ағасы тұлпар құлынды мініп алып жүріп кетіпті. Жолда бір кемпірді көріпті. Ол кемпір жердің жарығын жамап отыр екен. Бала келіп, шеше, не қылып отырсыз депті. Ол кемпір, мен осы жердің жарығын тігіп отырмын. Не үшін десең, осы жерге өзіңдей батырлар келіп кіріп, бір сандық үшін өледі депті. Сонда бала, маған да сандық керек еді деп кіріп кетіпті. Жердің астынан бір пері шығып айқайлапты. Топалтас, үйделсең хабарлас, деп айғайлағанда, алтын айдарлы бала тас болып қатып қалыпты. Тұлпары бір-екі күн күтіп, иесі келмеген соң үйіне қайтып келіп, жылап тұрыпты. Қыз ағасының өлгенін біліп, тұлпарға мініп, манағы жер жамап отырған кемпірді көріп, ағасын сұрайды. Кемпір, ағаң өлген, сен барма, барсаң сен де өлесің депті. Сонда қыз, мен ағамды көріп өлемін депті. Сосын, жер үстінде мен мұңдық, жер астында сен мұңдық деп жылай беріпті. Қыз осылайша жылап, кіріп бара жатқанда, алдынан бір перінің қызы шығып, мұны аяп, ағасын тірілтіп беріпті. Сонан соң бір үлкен қалың ағаш көріп, сонда келіпті де, қарындасын тұлпарымен ағаштың шетіне қойып кетіпті. Алтын айдардың өзі ағаштың ішін аралап жүріп, бір ақ отау көріпті. Отауға кіріп, біраз тұрған соң, перінің екі қызы ұшып келіп, үйдің тасасына қоныпты да, екеуі біріне бірі, «Әй, мен бір қорқыптым. Неге десең, суда кемені аударып жүргенімде, бір бала менің қолымдағы сақинамды тартып алды. Мен ол баланы көрсем, соған тиген болар едім» депті. Сонда кішісі, мен де бір қорқыптым. Мен де бір ханның құлының күнді алып кетуші едім. Бір күні алайын деп келгенімде, бір бала күзетіп тұр екен. Мен ала бергенімде, қолындағы құлынды тартып алып қалды. Ол табылса, мен соған тиер едім дегенде, міне, тиетін болсаң, оларды тартып алып қалған мен боламын деп алтын айдар атып түрі келеді. Сонан соң, екі қыз бұған тиіпті, некесін қиыпты. Бұл бала перінің қыздарын отауымен көшіріп, манағы қарындасы мен тұлпарын тастап кеткен жерге алып келеді. Сонан соң бәрі жиылып, бұрынғы орнына көшеді. Сол жерде 4-5 жыл өмір сүріп тұрды. Күндер өтіп жатты. Бала әр күні аңға шығып жүрді. Бір күні аңға шықса, бір адам кезігеді. Екеуі танысып, ілгері жүріп келе жатса, алдарынан бір аң шықты да, көлбелеңдей басып жүре берді. Сол уақытта бала да, манағы кісі де атайын деп тұра ұмтылысты. Сол-ақ екен, әлгі аң кісі болды да, атайын деген адамға айтты. «Мынау сенің балаң», деді. Балаға айтты. «Мынау сенің әкең», деді. «Сендерді Масаты кемпір деген сиқыршы кемпір айырған», деді. Өзі жоқ болды. Сонан соң, әкесі мен баласы бірін-бірі танып, жылап көрседі де, әкесі баласын үйіне ертіп әкеліпті. Әйелі мен Масаты кемпірді шақыртып алдырып, шауып өлтіріпті. Кіші әйелін күшік таптың деп қайыршы қылып қаңғыртып жіберген екен. Соны алдырып, өзіне бұрынғыдай әйел етіпті. Алтын айдар бала патша болыпты. Бұл баланың қарындасы мен әйелін алдырып, той жасап, ат шаптырып,
барша мұратына жетіпті.